Қымбатты достар, Жайдарманның бұл бөлімінде әз Наурызға арнайы әзілді айтыс. Қошеметтеріңіз, қымбатты достар. Олай болса, Жайдарманның ақындарын қарсы алыңыздар. Нұрболхан Жаңабайұлы, Астана қаласы. Нұрболханмен қарсыласып айтысатын Асылгүл Көнебай қызы, Қызылорда қаласы. Қос ақынымызға қошеметтейік, көңілімізді көтерейік, біз айтысымызды бастаймыз. О, отсай? Не істеп тұр, бір тұтам бұл. Ейде! Ей, не? Не ейде деп адам сөзін шатастырып. Отсай айтыңызшы. Ейде деген несі? Сіздер де шамалы қолдап қойсаңыздаршы, оу деп. Өзім айтам. Жай үйлерінде отқан жоқсыңдар. Вазадағы гүлдей болып солып тұрсың, кинодағы гүлі-гүлі болып тұрсың. Мен киіктің лағындай, ал сен болсаң шымшықтың баласындай болып тұрсың. Әгигәгім, әгигәгім ай. Әй, сұлу қыз, айтысуға приятнысың. Ішпелке киіп алған тұяқтысың. Киіктің лағы нес айналайын, жираптың сіңілісі сияқтысың ай. Әй, келіпсің бұл айтысқа күйіп жанып, әжеңіздің көйлегін киіп алып. Өзімдікі. Осы айтыстан кейін бір мәз болып қалайыншы, пудра-пудра бетіңізден сүйіп алып ай. Айда. Мынау кім? Не істеп жүр мынау? Сахнаға самаурын алып шыққан емес. Айналайын. Оу! Сахнаға самаурын алып шыққан не? Самаурын емес қой? Енді? Кальян ғой, кальян. Айналайын сен. Кальян. Мына қайнаған ба? Қайнаған? Қайнаған төрде отыр, сән бір қайнаған. Бар шай дайында, айналайын, не істеп жүр, кіріп шығып. Отырыңыз, отырыңыз. Пудра-пудра бетімнен сүйгізет деп ойлайсың ба? Мына мені агентіңнен жоймайсың ба? Бетімнен сүймес бұрын байғұс бала, бойыңды бір еске алып қоймайсың ба? Әгигәгім, әгигәгім, әгигәгім ай, әгигәгім ай, әгигәгім әгім ай. Ей, мына қыз бойымды айтып күйелеген. Дейсің бе, сөз салсам да тие берем. Енді сенің бетіңнен сүйемін деп сахнаға шықпаймын ғой түйеменен. Егер де сен рұқсатыңды берсең маған, бойым жеткен жерлерден сүйе берем ай. Әй, әлі де айтылмаған сөзіміз бар. Бұл күнде азаттық еліміз бар. Дәл өзіңдей көбеймесе ұзын қыздар пони болып кететін түріміз бар. Ай, папатай берші пимам деп, оқуға қалай барам деп. Ай, дәділі, а? Не айтып атсың? Өзім мақамыма салып кетіп жатырмын. Айта бер, айта бер. Шай дұрыс болды құрсын, тамақ қарылып. Шай ішіп алайықшы кішкене. Іше беріңіз, құйып алып. Не істеп жүрмін, мынау бір кіріп, бір шығып. Әй, жүреміз күнде сок ішіп алма лөби. Мынадан басқа көйлегің бар ма нөби? Төріңде бір ыңғайсыз 91-дің телевизоры сияқты черно-белый ай, айде. Көрсетемін мен саған. Черно-белый сен мені телевизор демесей, одандағы сотовый телефонға теңесей. Кіпіш Нокиядай мынауың айтқаныңа көнбейді. Қызылды бассаң сөнбейді, лақтырсаң да өлмейді. Мен Самсунг лягушка, бұған қалай сенбейді. Бірақ Самсунгқа Нокияның зарядкасы келмейді. Мен айтысқа біраз нәрсе біліп келдім. Бірақ сенің сөздеріңнен күдіктендім. Сенің сөзің ұзақ екен, өте-өте бітпейтіндей сериалындай түріктердің әгигәгім. Ана түріктің сериалында өлең қалай еді? Aşk dinliyorum, baş gidiyorum. Әгигәгім, әгигәгім ай. Не істеп жүр? Мынауың не, айналайын? Дизи ғой, драйвпен айтып отырсыңдаршы, драйв, драйв. Ай, дизиін көріп тұрып, үстіңе не киіп алғансың? Қамажа көйлектің сыртына майк киіп алған несі? Ойбай, бұл стиль ғой. Сен кімсің өзі? Стилистка. Бұл енді түсіндірейін, бұл маман ненің киімнің түрін. Аха. Бұл адамның ішкі дүниесіндегі сыртқа шығару деген. Сендердің де шығармайтындарың жоқ. Шыққысы келіп тұр ғой, не? Сен қыз бүйт одан, бұны бүйтіп шығарып салу керек. Ей, қыз-ау, жыр тыңдап көп шыға берме, өтірік әңгімеңді соға берме. Сен ғана айтасың ба бар қызықты, біз де қызық айтайық мынау елге. Әгигәгім, әгигәгім, Гангнам стайл. Ей, 1991. Естен кетпес сен едің. 22 жылдың жемісі 2013 мен едім. Кетеріңде өзіңмен келісімге келемін, алғысымды жаудырып әнімді айтып беремін. Хайлалым, хайлым, хайлалу, хайлалу, халалайлым, хайлалу. Жаным, мен болмасам сен осындай болар мең. Экспоны өткізіп олимпиададан 7 алтын тағар мен. Ынтымақсыз өмірде ештеңе өнбейді, бірлік қой басымды құраған. Еліміз күн сайын өркендеп өрлейді, елімнің патшасы Нұрағаң. Домбыраңмен тартсай? Айтамаймын, тартамаймын уже, айта берші аузымен кетіп. Осыменен сөздеріміз ұлықталсын, айтыскерлер кезегін күтіп қалсын. Біздің айтыс осы жерден Денис құсап, қызық жеріне келгенде бітіп қалсын. Сіздерге күлкілі айтыс сыйлаған біздің қос ақынымызға қошеметтеріңіз. Біз бұны дәріптейміз барлығына. Айтыс өшпес, өлмейтін мәңгі мұра.